Сәлем, достар! YouTube каналымызға қош келдіңіздер. Иә, бүгін қыздар игровойда жүр, бірақ қазір Зарина мен Зарина, білмеймін, тығыла ма, тығылмай ма, бірақ Аярушка Ойнамайды, ол өзінің достарымен қызығып тұр. Қызығы ойнап жүр, иә. Біздің Оның достарынан біреуі вот это туған күні екен. Аха, сосын біз де кіріп кеттік, иә. Аярушка менен тығылып қалам дейді. Қазір видеода экстремальный тығылмақ болады. Давай, нешеге дейін санайын? Мам, телефон. Менде, менде. Нешеге дейін санайын? 30-ға дейін. 30-ға дейін? Ладно, 20-ға дейін. Давай, 20-ға дейін. Ха-ха, телефон керек па? 30-ға дейін санаймын мен сені. Хорошо? 30-ға дейін санаймын. Иә. Давай, иди. Бір, екі, үш. Короче, мен тығыламын. Так, мамадан тығылып қалу керекпін. Зайка, былай тұр, Зайка. Так, кеттік, кеттік. Мында ойнайтын жерде жүрмін. Сейчас тығылып қалу керек мамадан. Анда, мама. Біз 30. Мен кеттім іздеуге. Так, Аярушка қайда екен? Мында Зарина дурачится. Ай, осторожно! Мына жерде қыздар. Так, Аярушка мында болуы мүмкін. Мама, мен көрейін. Ё-моё, бірақ мұнда жоқ па, не? Ой, қандай қорқынышты жер. Ана жағында жоқ екен. Ана жақта жоқ. Мында жоқ. Может, мыналардың арасында. Может, мына жақта. Так, мына жақта да жоқ екен. Заринадан сұрайын ба қаяққа тығылғанын? Әне, мама жатыр. Көрдіңдер ма? Капец. Әне, анда мама. Так, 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 так. Ана, мама. Жүр. Да я сейчас сниму, добьюсь своего. Так, может, вот этот мынаның ішінде? Сюда не надо кидать. Так, мында да жоқ екен. Мында да жоқ екен. Зайка, привет! Тәтені көрдің ба? Так, где же Аярушка? Мә, қатты тығып қоясың ба, не, Аяру? Может, мынаның үстінде? Ойбай, ойбай, ойбай. Мама келеді. Мама келеді. Көріп қоятын шығар. Қыз көрсетемін. Ана жақта көріп тұрсыңдар ма? Қара киімдермен. Ана. Тоқта. Даже. Қазір жақындап көрсетемін. Әне, қара киіммен жүр мама. Көрдіңдер ма? Где? Может, точно осының ішінде? Қалай ойлайсыздар, достар, ол қаяққа тығылып қалды? Ва, мына жақта күшті екен тоже. Так, Зарина мені шақырып жатыр анда. Мына жақта шығар, может. Бұл жақта да жоқ екен. Ва, мына жақта күшті леголар ойнайтын жер бар екен. А давай я построю. Так, мына жерден түсіп алайын енді. Ау, бара жатырмын. Зайка мені шақырып жатыр. Я сказал, не придешь. Ол жақты көрдім мен, ол жақта жоқ. Мына секретный жерді, бірақ таба алмай жатырмын. Может, мына жақта? Так. Привет! Кого ты увидела? Так, Аярушка қайда? Аярушка. Барлық жерді қарап шықтым, нигде нету. Вы не видели, да? На кетіп қалдым екен. Так, здесь тоже нету. Там тоже нету. Так. Странно. Барлық жерді қарап шықтым, но ее нету нигде. А, мен, кажется, бір жерді көрдім. Ана ішін қайтып көрейінші. Көрейінші. Мен бұл жақты көрдім бағана бірінші. Ол кезде ол жерде болмады ол. Зарина, қорқам мен ол жақтан. Тәне, тәте ма? Е, тәтең қаққа тығылып қалған? Жоқ қой ол жақта. Жүр, екеуміз іздейікші. Қаққа кеткен Зарина, Айару? А, Айару! Короче, Мені, короче, мама таппау керек. Айару! Короче, Айару менен әр жерге тығылып жүр екен ғой. Вот и я увидела ее, кажется. Зарина, сен көрдің бе тәтені? Көрмедің бе сен? Короче, Аярушка мына сырдың ішіне кіріп кетті. Қазір тәтені тауып алайын мен. Ой, мынаның ішінде еді ғой жаңа тәте. Көріп кетші бар ішінде, тауып қалған жоқ па? Мына сырдың ішіне кіріп кетші. Зайка. Ку-ку. Сен атпайсың да, жерге звондап, жүзіп. Так, Аярушка қайда? Ей, құлайсың, құлайсың, құлайсың. Так, а где Заринка? Ая, Заринка мында. Аярушка. Может, мында? Мында футбольное поле бар екен. Ал. Ай. Аяруся, анда сен ана жаққа, мына жаққа жүгіріп жүрсің ғой. Мен сені Қайта көріп сен қойдым. Анда мен қасымда где-то болдың. Иә. Мен анда горкадан түсіп, анау қақтап қақтап мына лабиринт, иә. Аха. Сол жаққа кіріп кеттім. А, Дәл қасында тұрғанмын ғой. Бірінші барған кезде ма, бірінші іздеген кезде ма? Мә, я в шоке. Таппай қалдым ғой сен, бүкіл жер, бүкіл игровойды қарап шықтың ғой. Қатты тығылады екенсің сен. Все, давай енді сіз. Менде сен. Қазір айтасың. Аярушка, абайла, кәні. Кел, көмектесейін Аяруға мына жерден түсуге. Біздің Аярушка жүйе күшті тығылады екен, я вообще в шоке. Это было экстремально, да? Ал, достар, сендерге осы видео ұнаса, арнаға тіркеліп, лайк басыңыздар. Біз сіздерді жақсы көреміз. Пока-пока. Комментарий жазып, обязательно тіркеліп кетіңіздер. Пока-пока.